Қанша болды? Қанша қалдың, бауырым? 365 болды. Ұрғашы еркек? Еркек, еркек. 365, құтты болсын. Асауы қалың. 365. Тазадан ақтар. Қуаты. Қазір айтамын, неге алады, ертең шықты шығады. Ассалаумағалейкум, қалайсыз? Шаршамаңдар, жігіттер. Сіздікі ма, бауырым? Жоқ, мындан. Түсірме десең, түсірмеймін, бауырым. Жолың болсын. Сөйлеп жүрсеңші, бірдеңе айтып. Жоқ, менге емес. Болды, болды, болды. Менге емес. Түсірмеймін, бауырым. Жоқ, түсіре бер. Түсірме десеңіз, түсірмейміз. Қазір бәрі қиналып жүр. Біреуге бірдеңке деп айтуға қиын. Сондай заман болып кетті. Қанша болды? Екеуі ма? 760. Ассалаумағалейкум, ағасы. Шаршамаңыз. Сатылып кетсін. Ұрғаш еркек, ұрғаш. Аха. Ұрғаш. Бағасы қанша деп тұрсыз? Бағасын 300 сұрап тұрмын. Кемі бар. Қайсысы? Достар, 350-ден сұрап жатыр ғой. 300 кемі бар. Сатылып кетсін, бауырым. Бес бас. Ну, қарадан бері қарай, көктен бері қарай. Басы қаншадан? 270, а, 370. Екі кетіп қалды. 370 дедіңіз ба? Ұрғаш еркек. Еркек, еркек бәрі. Бәрі еркек. Сатылып кетсін. Сатылып кетсін, бауырым. Бес бас. 370-тен. Үшкірттің айдасы. Қанша бас сізде? Ау, қанша бас? Бұл жерде 8 бас бар. Ана, мынардан былай, ана, сегіз бас. Басы қаншадан? Бағасы аналар байланған. 350-ден 350-ден. сұрап тұрмыз. Қанша бас 350-ден? Жеті бас па? 7 бас 350-ден, 280-ден сұрап тұрмыз. Мынау 280. 280. Бұл ұрғашы еркек, Ұрғашы бұл. аналар Үшеуі ұрғашы, төртеуі еркек. Сатылып кетсін, бауырым. Екеуі сатылды 345 теңге. Қайсысы кетті? Аналар. Мына екеуі ма? Арасында екеуі кетті. 345 теңге. Сегіз бастың екеуі 245 теңге. Рахмет. Сатылып кетсін, шаршама, бауырым. Ассалаумағалейкум. Қайсысы? А? Сіздікі қайсысы? Жақсы. Қайсысы? Төртеуі. Қанша тұрып басына? 370. Төрт бас 370-тен, ұрғашы еркек. Ана 300. Қанша? Мыналар 370-тен сұрап жатыр. Мынау үшеуі 370, анау 300. А, минер. Мен маған минер еді. Жуас па? Жуас па барлығы? Жоқ, бір ана ғана мінгі. А, қалған Ең шеткісі. Мыналар кішкене асалау. Үшеуі қаншадан сұрап аласыз? 250 мыңнан. Үшеуін. Болса беріп жіберемін. Еркек. Үшеуі еркек, 250 мыңнан. Телефон нөмірін жазып алсайшы. Аспасақ, аспа, аспа, аспай керек. Интернетке. Аспай. 775 775, 735 735, 40 02. 40 02. 24 сағат звондай берсін, көке. Телефон қосулы. Болды, рахмет, сатылып кетсін. Ар жағынан түсейік. Қарада аяқ басқандай. Балды алып биеден байталдан бірдей. Gel. Bu zaman bana айтпайды. Тура келсең алды. Бақтарын нан жеді. Болатса әңгіме айтып, мына жігіт сауда ғой. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум, ағасы. Қанша деп тұрсыз? 650. Жасы қаншада? Сәке, келіңізші міне. Жасы қаншада? 6 жасар. 650. Жаңа сауда болып қаншадан берген, бермеген біледі. Бағана сауда қылу керек екен да 360-қа. Қаншадан берген? 1 миллион. Иә, жоқ қосқан. Ассалаумағалейкум, бауырым. Ама, қанша деп тұрсыз? Ата, бұл ұялады, бұл түспейді. Болды. Ұялса өтіп кете береміз. Өтіп кете береміз. Тебіруге желание жоқ. Болды, айтсам болды. Шаршама, бауырым. Көңіл көтеріп жіберейін ба? Жоқ, керек жоқ. Көңіл көтермейін ба? Не болды, айтсам? Ол мақсат емес, бәрі мал. Бір ал мал түсірсең жетеді. Айғырдан, байталдан. Так, бордақ қаяқта? Мына ма? Өз қойып қойған. Осы адамда жоқ қой, жоқ бордақ. Жоқ, көрді. Тайлар көрді. Жоқ, бордақ жоқ қой, көрінбейді ол жерде. Келген жоқ. Сол ана қатарда Анау отыр. отыр ғой, анау қатар. Биелер тұр. А, сол қатар ғой бұл жерде. Солар. Бағасын айтып жіберші, қаншадан болды. Жоқ, керек жоқ, көке, бара берсін. Ұрыспа, ұрыспа. Рахмет. Ассалаумағалейкум. Сіздің ма, бауырым? Бордақтың бағасы қаншадан болады екен? Соны Леңгірге бардым да, Леңгірдің балдарымен грамм сонымен сауда болды. Жігіттер, бордақ қанша болып жатыр қазір? Бағасы Ассалаумағалейкум, бауыр. Шаршама. Бордақын айтып жіберші, қанша болып жатқанын. Қайсысы? Ол менікі емес, анау егелері. Жоқ қой, бағасы қаншадан? Бағасын 650 деді. 650-ден ба қазір бордақы? Мал қымбаттады ма, түсіп кетті ма, не болды? Айта алмаймын. Ассалаумағалейкум. Шаршамаңдар, жігіттер. Сырттан түсірші. Мынау, мынау, жоқ, түсірмеймін. Анау қанша деп тұр ма? 730 болды дейді. Сатылып кетті ме? Жақсы болды. 750-ге сатылып кетті ме? 730 мың теңге болды. 730 мың. Қанша тума, білесіз ба? Бір үшінші тума. Рахмет, рахмет. Бұйырсын, кімге болса. Мына жігітті бір түсіріп қой. Қанша деп тұрсың? 1 700 000. Сен бағасын айтшы, 1 700 000. Жасы, бойы. 2 жаста. Бойы қанша? 1,60. 1,60. 1,60. Аха. Бak, телефон бересің ба? 707 707 37 37 707 707 707 37 34 18. 34 18. Рахмет. Teşekkür. Сакы 777 777 707 707 810 810 16 01. Қанша сұрадыңыз? 16 01. Қанша сұрадыңыз? 800 мың. 800. Алға мініледі, арба, окошко. Көкпар бар ма? Көкпарға барады артына. Үйірді жақсы ма? Үйірді айырады. Көкпардың арты алды Айыр жереді. Көкпардың ама айырады ма көкпар? арты да алдына да кетеді универсал. Вот, қазір артына. Көрдері мына айғыр. Кітап қайсысы деп? Мынау ма? Жасы қаншада? 5 жас. 4 жас 5 жас. 4-тен 5. Бойы қанша? 28 ол. Сатылып кетсін. Бағасы? Миллион. Миллион. Көкпардың алды, арты, Көкпар шықпаған. Енді шықты. үйір. Үйірге де бармаған. Қорада да тұр. Бағасын айттым. Мына телефон бересіз ба? 747 747 473 473 02 62 62. Рахмет. Сатылып кетсін. Сатылып кетсін, бауырым. Бұны білмедім. Қанша дейміз? 850. Жасы қаншада? Айғыр, ойбай, көкпар. Үйір. Рахмет. Өте алам ба? Өте алам ба? Мынау ойнап тұр. Мынау тебет. Шықты ма? Қанша? Жасы? 7 жасар. Көкпар. Алды ма көкпардың? Шауып жүрген. Үйір. Бағасын айттың ба? 1 200 000. Ассалаумағалейкум. Қалайсыздар? Шаршамадың, сатылып кетсін. Телефон бересің ба? 702 702 608 608 68 68 53. Қанша сұравасыздар бұл? 1 200 000 Жасы қаншада? 7-ге шықты. Бойы қанша бұның? 1-де 63 шықты. 63? Өлшегенде қалай өлшеп жатыр? Ол балдар өздері өлшеп, былай ағаш қойып, Ha, былайынан ағаш қойып, ә? Рахмет, сатылып кетсін. Ассалаумағалейкум. Так, бер, мына жақтан келіп айта бер. Айт, Дылшат, гапир. Полторашка. Екіге шығады. Екіге шығады. Жақсы айғырдың баласы, ат қылам деушілер болса. Ага, бойы Бойы қанша? жуас. Бойы примерно 1,50 плюс минус. А, полторашка дедің. Так, бағасын айттың. Бағасы 600 мың теңге сұрап жатыр. 600. Кішкене кемі бар. Кішкене кемі бар. Мына көкеміз шауып кетті. Кет, Дастан бер ақты. Дастан. Ат жаппа вот так, а? Телефон бересің ба? Айта бер. 8702 702 175 175 20 98. 20 98. Адрес Сайрам. Сайрам мынау. Жақсы мал, көкпар шапып жүрген аттың баласы. Рахмет, саудан жүрсін. Рахмет. Тұра бер, қимылдама. Аяқ қол сау, денсаулық сау, жеп ішу бәрі де кәдімгі. Сатылып кетсін. Қолын көтер. Рахмет. Рахмет.